Күтпеген сынақты әкелген апат. Оқыс оқиға болды, қолымнан айырылып қалдым, өзі бойдағы. Қарсам уже бір оқ жоқ екен. Сол кезде жүрегіме қан тастай болып, үстімнен бір соғып жібергендей болды. Адамға неше түрлі ой келеді ғой, бір жағын кемес болғаннан кейін. Сол сынақпен қатар келген қиындықтар. Сен бір қолмен не істей аласың деген сияқты любой адам сұрақ қояды. Рас, қатты қиыншылық тұрды. Даже бізде былай болғанда жүретін кейде автобусқа да ақша таппай қалған кезіміз болған, біздің ше жаяу баратын да кездеріміз болған. Қиыншылықты көрдік қой. Үйге келгенде нан жоқ күндер болды. Шыны керек ішін қаңғылап өз өзіңе шының кеп. Осы қиындықтармен күрескен отбасы. Төрт күн ба жүрдім артында. Шыны керек мен жұмысқа алып, жұмысқа алып, жұмыс істеймін. Бір күн үйге темірлерді алып келеді. Әкеледі, шешеді, оны қайтып жинайды, шешеді, қайтып жинайды. Мен сен не істеп жүрсің, шашып жинап, үндемей бір күн осыны мен шығарамын деп. Өз еңбегіме ақша тапқым келеді, мәндей терімен деп. Жұмысы алға қарай жүре бастады, уже бұны біле бастады, болды, мойындатты. Жеңістің шыңын бірге бағындырған жанұяның өнегесі. Секунд сайын комментарий, подписчик деген өліп қалды. Содан тоқтатқан жоқпыз ғой осы күнге дейін. Қаншама адам суретке түсіп жүр мысалы. Кешеде бір клиент келді, осы жерге машинасын шығарып алсаң, аға суретке түсейік, суретке түсейікші деп. Кейде жолдасыма да айтамын, сен тоқ кезіңде аш кезіңді ұмытпа деп айтамын. Жылы біз қармақшыға, қармақшы ауданына мен қыдырып келдік тойға. Тойға келдік те, сол жақтан ол кезде екі қолы бар. Сол жерде тойда танысып, әрі қарай біз уже бір жылдан кейін қайтып оқуға түсетін болып кетіп қалдым. Арамыз үзіліп кетті де, бір жылдан кейін қайтып келдім қармақшыға. Содан кейін мен ол кезде тойханада жұмыс істейтін тұғым, салат жасайтын тұғым. Сол жерде түнгі сағат 11-дің кезінде бұл кісінің қолы пойызға қағылып, бұл кісі пойызға басылып кеткенде мен сол аралықта уақыттар өтті, не қылды білмеймін, өзім бір осы балаға қайттан хабарласқым келді. Жолдасым қайта-қайта телефонға шығып, звондайтын тұрмын. Мен өзім қысылып, бір қолым жауымды айта алмай, сөйтіп кездесіп, қолымды көріп, жылаған күндері болды. Мен сонда шақырғаным бар, өзімнің келсе, қаяқтасың, екеуміз қайттан көрсек те деп. Сонда айтқан, мен бармаймын, енді сен мені керек етпейсің деп. Сонда мен айтқан, жоқ, ешқандайда кел, ешқандайда білмеймін деп телефонды қоя салдым. Бір сағаттан кейін ба, бұл келді, уже келгенінде мені сыртта күтіп тұр екен, бірақ мен тағатсызданып бір түрлі болып, өзім жүрегім алай дүлей болып, бар сыртқа шықсам жаңағы баланың сыртынан отыр екен, қарасам неге келмейсің деп бері қарай барсам, мен сен бірден айтайын қазір, мен көрсең шошып кетесің деп сөйтті. Мен шошымаймын ештеңеден де деп сөйтіп барып амандассам, бір қолыммен амандаспайды да, мен неге екі қолдап амандаспайсың десем, қолыма бүйтіп иығыма асты қолым, келіп қарасам уже бір қол жоқ екен. Сол кезде жүрегіме кан тастай болып, үстімнен біреу соғып жібергендей болды да, сөйтсем уже осы бала ішіне ойлады, а осы бала екен ғой, сол кезде қолы кесілген деп. Содан бұл маған айттым ғой саған деп кетіп қалды. Сосын жүре келеді, шындық қой, өмір қой, өмірде енді адам неше түрлі нәрсе көресің ғой. Айттым, мен бір жағым жоқ, тұрмысқа шығам десең сені жылатпаймын, асыраймын,
маған жар болсаң болды дедім. Жетісі күні құда түсіп алып кететін болды. Құда түсіп алып кететін болды. Менің маған айтады, ол сен үйіндегілер маған бермейді бұлар деп. Айтым, жоқ, олар шаруасы жоқ, оны мен білемін, өзім шешемін деп. Сонда бірақ үйдегілерге сонда жүрек батпайды ғой, айтуға барып. Менің күйім осындай еді деп, қалай барып айтасың, жүретін жігітім осындай еді деп. Сонда барып, мамам айттым, мені берсең де бересің, бермесең де бересің, өйтіп күйеуге тиін деп отырмын. Сонда мамам айтқан, сенің есің дұрыс па? Қаладан келіп далаға күйеуге тиесің ба деген сөзі бар. Жоқ, ешқандай да мен кетемін деп. Бір ақ күнде өзім шешіп, екеуміз бар бір күнде суретке түсіп сөйтіп келдік. 2004-тің 17-ші июньде мені құда түсіп алып кетті. 18-іне сол жақта уже официально күйеуге мен жаңағы келіншегі болып сол жақта. Құда түсіп алдым, Құдайға шүкір, құрдастарым бәрі жалпақтап жүгіріп жүр. Ауылдың ағайындары да бүкіл той бәрі сол кісілердің арқасында өтті. Қаншама талада бұл кезде тойхана деген жоқ, шыны керек навес. Навесті жа папамның ағасы бар, Қоштай деген кісі, сол кісі бүкілін ұйымдастырып, сол кісі солдың бәрін жасатқан. Бұның бұрын қол жоқтығы кедергі болған жоқ маған ештеңе нәрсеге. Екеуміз мен өткені бұрыннан бұнышы бір жақсы көріп қалдым ішімнен өзім. Бұның мінезі бар да, бір бетке айтқанын істетеді. Айтқанын өзі де жасайды, өзгеге де жасатқызады. Екі сөйлеп, жаңағы сөздерін жерге тастаған кездер болмаған. Сен бір қолмен не істей аласың деген сияқты любой адам сұрақ қояды. Барам, жұмыс бермейді, жұмыс жоқ. Мен айтпаған, кім жұмыс қалады сені? Біреу тартып, ей, кел жұмысқа деп ешкім тартпайды. Мынау аяқтан қайтарып жібереді болды. Ол басшылармен сөйлесе алмайсың, қаяқта жүгіріп жүргендермен сөйлесесің ғой. Біраз жерден жұмыс іздедім, шыны керек. Көмір қаптайтын жерге бардым. Олар бір жаққа қайыртылып барған сияқтысын, мына 2000 теңгемен бүгін күн көр деген сияқты сондай ұсыныстар жасап беріп, оған ішін қанжылап, өз-өзіңе шынын кеп, үйге кеп, әйеліме шыны керек, еркек адам жыламайды ғой негізі қанша дегенмен, бір қиналғаннан кейін қанша деп ішін жылап тұрғанмен, біраз өкпе ренішімді айтып, бұл не болып кетті, барсам қайыртылып барған сияқты боласың деп. Қиыншылықты көрдік қой, үйге келгенде нан жоқ күндер болды. Шыны керек. Рас, қатты қиыншылықты көріп. Даже бізде былай болғанда жүретін, кейде автобусқа да ақша таппай қалған кезіміз болған біздің ше. Жая баратында кездеріміз болған. Бір кездері бір 8000 теңге квартираны төлей алмаған кезіміз болған біздің бір. Сонда төлей алмағанды бір ақ күн ба кешіктіріп қалдық. Онда да жолдасым стоянкада жұмыс істеп жүріп, бір жерге аяғы қатты суықтап қалып, ауырып қалып, скорый алып кеткен ба, сонда жағдай болып қалды. Сонда жолдасым айтым, больницада жатса да, сонда маған звондағаны бар. Ол кезде кішкене телефон тұр ғой жаңағы. Сол Әлия, осындай менің қалтамда жаңағы 8000 теңге ақша бар, мен квартираға алып қойғанмын. Сонда сол ақша ғана, бізде басқа ақша жоқ, сол 8000 теңгені беру үшін сол тіртінектеп жинаймыз қой енді. Нұрекең оны жинайды, мен жинамай, мен только андасында тамақ алып келемін, сол ғана жететін мен ақша. Сонда ағыз мен айтамын, кейде жылайтын тұғым үйде отырып. Сонда Нұреке больницада жатса да, мен өйткені бара алмаймын, потому что ақша жоқ, анамның заты апара алмаймын. Сол кезде бір жылаған кезім болады, сол 8000 теңгені қалтасына. Сонда кешегі осыдан 2-3 күн бұрын ғана осы әңгіме болған. Нұреке, сонда біз қалай өмір сүрдік сол кезде, қалай ұмытамыз ол күнді деп айтамыз бір бірімізге. Бірақ бұл кісіге мен еңбекқорлығын мен жақсы білетін едім ше. Сонда айтатын тұғын, маған үйге кейде келіп айтатын, Әлия дым ештеңе қылмайды, Нұреке ештеңе қылмайды. Екеуміз осын сен тауып жатсың ба, сен таппаған күні мен тауып жатырмын ба, екеуміз бір бірімізге үйлестіреміз соның бәрін деп. Сөйтіп бір кісіге бардым, машина ремонттайды. Сол кісіге барып, сол кісіге қоймай 4 күн ба жүрдім артында. Шыны керек, мен жұмысқа ал, жұмыс істеймін. Өз еңбегіме ақша тапқым келеді, мәндей терім мен деп.
одан бір күндері бір кісінің жұмысқа тұрып бол. Бірақ ол кісі бұған көрсетпейтін білетіндерінше, бұл кісі тығылып жаңа велосипед түнде кетіп қалады 12-нің кезінде. Сен қайға барасың осы күнде десем, қас келем дейді. Сонда жаңа кісі түнде бұдан жасырынып шешеді екен да, соны қарып, аңдып тұрып, сөйтіп бір күн үйге темірлерді алып келеді. Әкеледі шешеді, оны қайтып жинайды, шешеді қайтып жинайды. Мен сен не істеп жүрсің, шашып жинап, үндемей бір күні осыны мен шығарамын деп. Ақыры соны не қылып, 2008-де бастап өзіне жеке анандай арендаға не алып ашты, эсту алып ашты. Ол арендада ол бір күнде бір машина келе ме, келмей ме, жоқтың қасы. Бір эстуда 9 күн отқанмын, бір кілт бірамай. Әйелім тамағы кеп беріп жүрді. Сөйтіп бара-бара бір визит шығар дедім. Коробка, мотор, қадауы істейді деп жазды, шығара берді. Бұйырғаны болар дедім. Соны көшерліп дворниктерге қыстырып жүрді. Сөйтіп дворниктерге қыстырып-қыстырып, сөйтіп машина ремонттап, бала шағамды асырап, басталды өмірім. ...2009'dan бастап, бұл кісі кәдімгідей жұмысы алға қарай жүре бастады. Уже бұны біле бастады, бұл да мойындатты өзінің жұмысын, мойындатып, істей алатын көрсетті. Бір рет машинаның коробкасы дұрыс болмай жүрді. Бірақ қыстың күндері болу керек. Өзде осы нұрекең де сөз жүрді жүрген. Сол кезде бірінші рет көрдім, амандастым, не болды. Сол кезде ондай шамалы ғана сөйлестік, машина осындай болып жүр дедім. Ойланып, мына аяғы кеткен шығар деді. Сонымен осына қасыңда жүрейін, слесар болайын, машинам жүрмей тұр. Өзім ашып, өзім не алайын, тек өзің жинап берші дедім. Сонымен менің күндерім өтті, соның қасында жүрдім. Бір жағынан өзім бұрыннан видео түсіретін тұм, сол видео түсіретінімді байқап қалды да нұрекең. Маған осы TikTok, Instagram ашу керек еді, видео түсіріп салу керек еді. Әй, ондайды өлтіреміз ғой дедім. Сонымен бір Toyota машинасының баллонын бүйтіп бір қолмен алып, төбеге қойып, баллонын салып жатқанын көріп қалдым да, осыны қайтадан салшы, осы жерін түсіріп алып, мен саған TikTok-қа салып көрейін дедім. Сонымен сол жерлерін түсіріп, TikTok-қа салып едік. Халық бірден қолдады, кешке қарай енді секунд сайын комментарий, подписчик деген үйіліп қалды. Содан тоқтатқан жоқпыз ғой осы күнге дейін. Балдардан қорқып қалған, өзімде тектік жоқ, былайын жап, жас балдардан қорқып қалғасың, ой, ағаны анығаран, анығаран деп көрсетеді. Е, осындай түсіру керек еді деп жүрген мен де. Бізде еңбегімізді көрсетейік деп. Бірақ онымен жүріп осылай жұрттар көрсін, арақ ішіп жүргендер көрсін, бізді көріп жұмысқа ұмтылсын, жұмыссыз біреу тонап, ұрлап жүргендер бар мысалы. Солар көрсін, осындай тірлік істесін. Деп өз-өзімді көрсетейін, бір қолмен қалай жұмыс істеп жатқанымды. Сол жөнінде мен негізі түсірген маған реклама үшін емес, шыны керек. Халық көрсін, үйренемін деушілер келсін, арақ ішіп, жаңа неғып жүргендер өмірге ұмтылсын шамалы. Деп. Нұрекеңді мен мүмкіндігі шектеулі азамат деп айта алмаймын, өйткені ол 12 мүшесі сау адамдардың атқара алмай жүрген жұмыстарын өзі атқарып жүр қазіргі таңда. Мүмкіндігі шектеулі адамдарға жаңағы еңбекке дағдылану, қалыптасу, ортаға қалыптастыру сондай бағыт бойынша жұмыстар жасаймыз. Сол кісілерді жақсы жақтарын, қолынан келген нәрселерін видеоға түсіріп, әлеуметтік желілерге салып, ортада осындай адамдар бар екенін жұртқа көрсетіп жүреміз. Енді автомат коробканы жинау оңай емес. Қалада өзі 4-5 мастер сондай ғана бар да.
келет. Ал енді осы TikTok-тың арқасында уже басқа облыстардан, басқа аудандардан, Қазалы, Арал, Сексеуіл, Ақтөбеден де келіп жатыр. Қызылорданың да түкір-түкір жерлер. Түркістаннан, Жаңақорғаннан келіп жатыр. Көбінесе батыстың адамдары көп хабарласады. Ол жақта ондай ұсталар, мастерлер, қарып көрмейтін жоқ. Апарайын деп едім. Жезқазғаннан келейін деп тұрмын, Қарағандыдан келейін деп тұрмын, Алматыдан, Шымкенттен барайын деп тұрмын, аға үйретесіз ба деп. Пожалуйста, кел, үйрен деп отырмын. Қолыма келгендерін бәріне миына шығып тұрып, үтір нүктесіне шейін үйретіп беріп отырмын мысалы. Мен оны алып кетпеймін осы жаққа мен. Артымда қалған, артымдағы жастар үйренсін деймін, білсін деймін, істесін деймін. Бұл кісі TikTok-та өзін жаңдай, тек қана машинаны шығарғанын ғана көрсетпей, научный түсіндіріп жатады да, мына жері мынандай болады, аяқ мынандай болса, мынандай қылып істеңдер, мысалы. Жүргізе берсек, түптің түбінде ол еңбек ешқашан жаңын бағаланбай қалмайды дейді ғой. Бір жемеске жететінімізге сенімді болдым. Бір күн тойда отырдық, тойға барғанбыз екеуміз, свадбеге бардық. Жаңағы билеп екеуміз тұрсақ, ауға қасымыздан бір екі адам өтеді да, деп қарайды бізге ғой. Сөйтсем мына кісіні, бұл кісі жаңа кісі билеген құдалар жақтан шығып билеп еді. Сыйлық берейін деп бұл кісі шыққан, 5 мың теңгені сатпай тұрып, жаңағы алмай тұрып кетеді жаңа кісі. Мен осы кісіні 3 ай болды ұстай алмай жүргеніме, бүгін тойда көремін деп ойламаппын деп, барлығы сол жерде 5-6 адам Байқоңырдан келген кісілер екен, барлығы келіп суретке түсейікші, суретке түсейікші деп сөйтіп келеді. Базарда жүрсек постоянно, Нұреке суретке түсейікші, сіз ұстай алмаймыз, Нұреке суретке түсейікші. Сонда мен айтамын, былай шыққаннан кейін екеуміз суретке түспейміз ба деп, сонда айтамын, мен айтамын, қашан біз нан ішіне кіріп, біз продукт алып бері қарай шығамыз. Я болмаса қайта үйге деп сөйтемін ғой, жоқ, не істеймін енді, осыларға суретке түспесең қазір тақиып қалыпты Нұрекең деп айтады деп. Ондай кездер көп бізде ондай болады. Бір кісі келді де, ассалаумағалейкум аға, сізді жеп үлгерген бір түрлі екен деді. Мен бір жаңа өліп қалған адам сияқтымын да, кетті. Оның енді ойы былай болды да, соткіден, телевизорден қарағаннан жеп үлгерген басқаша екен деп айтқысы келді ғой негізі енді. Базарға барам, неге барам, кездескенім бәрі братан TikTok-тағы емессіз ба, машинасын айтып жат, ауруларын, оларға жауап бересің мысалы. Көпсіз бір суретке түсейік дейді, мысалы қаншама адам суретке түсіп жүр мысалы. Кешеде бір клиент келді де осы жерге машинасын шығарып алсаң, аға суретке түсейік, суретке түсейікші деп. Сол кездерде өмірден өткен күндерім есіме түседі ғой, баяғы үйге мысалы нансыз келген күндерім, үйде нансыз тама жеген күндерім еске түседі. Кейде жолдасыма да айтамын, сен тоқ кезіңде аш кезіңді ұмытпа деп айтамын. Сондай кезде мындай қатты есіріп кетіп жұлдыз болып кетпе деп айтамын, жұлдыздықты да көтере алсын деп. Жаңағы кейде ондайлар болады, айтамын рас. Сол мүмкін соны өзі де білетін шығар. Сонда мен айтамын, сен тоныңды, сен кезіндегі тоныңды төріңе ілдір деп айтамын. Адам өзім бір жерім кеміс деп өз өзін кемітудің қажеті жоқ екен. Соны түсіндім мен. Адам жұмыс істеймін деген адам, мен жұмыс істеймін, мен өз өзім бала шағамды асырайын, өз өзіме серт беріп бел буып сол кіріссе істей алмайтын адам жоқ, любой адам істейді. Қазір көшеге шықсаң мысалы қол аяғы балғадай кісілер қайыртілеп тұрады. 100 теңге берші нанға деп сұрайды, бірақ араққа ол. Мен айтамын, ей маған жұмысқа кел. Жұмыс жоқ па, сен ешкім алмай ма жұмысқа? Кел, мен саған жұмыс берейін, міндеттеріммен тап сол ақшаны деймін. Адам еңбекқор болу керек екенін түсіндіріп көрсетіп жүр өзінің видеоларымен, өзінің жасаған жұмыстарымен. Барша адамдарды үйде отырмау керек, жұмыс жоқ деп қарап отырмау керек. Кез келген адамға жұмыс табылады, еңбектен әрине. Еңбек етсең ерінбей дейді, қарның тояр, тіленбей дейді ғой мысалы. Шын керек қой, өз еңбегімен тапқан нәрсе ештеңе жетпейді. Бір машинаға біздің мысалы 4 күндік өміріміз кетеді мысалы. 4 күндік миымыз шаршайды. Мысалы бір машинаны ремонттап шығаруға мысалы мына машинаны істеу үшін коробкасын шешіп жинап салу 4 күндік уақыт кетеді маған мысалы. Сондай, оны жұттар, көп жұттар, ойбай пәлен сом алды,
деп ойлайды. 4 күнде мынаны жақсы алды. 4 күнде адамның қаншама өмір кетеді. Қаншама миы шаршайды. Қиналып тапқан ақшаң, жеген наның, жеген асың тәтті болады өзіңе. Мен неге үшін жатам? Балам өсіп келе жатыр. Ертең тағы бала шағаларым болса ше, мен сонда ертең оларға не айтам? Балама не айтам дейтін тұрған үлкен ұлыма. Менің үлкен ұлым папасын өте қатты неғылады. Жақсы көреді ше. Сосын қатты папасына бауыр басқанда, менің қасымнан көр әкесінің қасында көп жүреді батам. Бұл сабақтан келеді папасының қасында, асынан кешке дейін. Менің әкем өте еңбекқор жан. Оған мен еш күмәнім жоқ. Әкемнің ешқандай жаман жағы жоқ. Еш еңбекқор, таза сөзінде тұратын, ешқандай ешкім көңілін қалдырмайды. Бәрін не айтады, соны істейді. Өз әкемді кәдімгідей үлгі тұтам. Алдағы не болса да өзім әкем сияқты болғым келді. Өйткені мен әкем таза еңбекқор болғандықтан, қанша жерден бұл қара жұмыс болса да таза еңбек, таза тердің ақшасы деп ойлаймын сөйтіп. Мәндай термен тапқан ақшаға ештеңе жетпейді деп. Ал жеңіл ақша тапқан нәрсе қалай келді солай кетеді ол ақша. Шыны керек. Қазір мен біреуден ақша ұрлап алайын, сол ақша менен түсіп қалады, или болмаса әшім болмайды, жұмсалып кетеді. Маған көп кездеседі ондай. Осы үш тон алдына келетін де жігіттер де бар. 100 теңге беріп басым алып тұр, 200 теңге беріп дейтіндер де бар. Жұмысты кел, адал еңбегімен тап, одан да сол арақ ішкенше бала шағаңа бір кішкентай шоколад бір нәрсе апарып берсей сен де. Бала шағаң қуанып қалады ғой. Ойыншық апарып бер. Ол күнде ойыншығын әкеп жаңағы әйеліне сюрприз, орамал болса да басқа бір нәрсе болса да әкеп беріп отырса, ол кезде ол күнде құшағын жайып қарсы алып тұрады бала шағасы. Ешқандай мейрам бізде менде подарксыз қалмайды. Мейрамда болсын, келіп маған мен мамама қарағаның үшін рахмет саған. Менің бала шағаларымды өсіріп отырсың, тәрбиелі қылып отырсың, соныңа рахмет. Егер сен мен даланың адамы ғой деп айтатын, бұл мен даланың адамы, мен бұған бүйтіп тәрбие бермес едім. Мамама қарағаның үшін, менің туысқандарыма жылы шырай танытқаның үшін саған рахмет деп өзі подаркасын да кетіп береді. Мамасын да подаркасыз. Ешқандай мейрам бұл кісіде сыйлықсыз қалмайды. Постоянно гүл шоғымен келеді. Мен сонысын арса боламын. Романтик. Айтқым да келмейді, бірақ бәрібір бес қосағы керек болып тұрады. Кейде бірге жұмыс істеп жатып, маған жаңағындай бір бүйтіп түсіндіреді да мынау қолына. Қолғап, маған бір қолғабын беріп тұр, бес саусақты қолпағын, ма дейді да, бүйтіп ма дейді, өзінің тағы қолын, мен түсінбеймін. Сөйтсем жаңа қолғапты кигіз деп тұр екен ғой қолына, оның менің аяғындағы қолы әбден бүйтіп жұмыс істеп жатқанын көремін де, бірақ кейде жаңағыдай қолғап кигізетін сияқты жұмыс өзіне өзі қызмет көрсете алмайтын жағдайлар болып жатады. Өмірде бәрі болады, өмірде неше түрі болады, соны Құдайдың жазуы болады. Өмірден түңілмеу керек, бәрі жақсылық болады. Бірде жоқшылық болады, бірде тоқшылық болады. Бірде бар болады, бірде жоқ болады. Бәрі Құдайдың қолында. Өзі адам талпынса, Құдайға сеніп, Құдай береді, Құдайдың берері көп. Мейтам, сен мен саған мотивация беріп отырам кетей деймін. Өйткені мен ане хабарым керек, міне хабарым керек деген сен ақша табу керексің ғой деп сөйтіп ойнап айтамын ғой. Мен Нұрекең бүйтіп айтатын, аз тауып келсе де, мен еркек адам тапқанын, табысын көп берекесі бар екен ғой, 1 килограмм картошка алып келсең де мәз болып қалдым. Рас, мешокпен картошка, мешокпен жуап келген кезде менің үйімде бір той болатын сияқты отыратын тұғым. Шыны керек сол кезде ше. Қатты мен айтып отырмын ғой, мен ешқашан Нұрекеңнің қасында мен мындай жетіспеушілік деген нәрсені сезбеппін. Оның тапқанының берекесі бар. Аз тапса да, оның 100 теңге тапқаны, оның 100 мың теңге тапқанындай болып есептеледі. Ешкімнен нан сұрап жатқанда жоқпыз. Ешкімге жағы не дейді, біреудің ала жібін аттамай, өзімнің тірлігін жасап отыр осы кезде. Өз өзіме сұрақ қойып, өз өзіме жауап беремін. Мен не істеп жүрмін деп. Жастар болсын, үлкен кісілер болсын, жаңағы жүрген кісілер өз өздеріне сұрақ қойып, өз өздеріне жауап бере алса, ол адам әрі қарай өмір сүреді. Өз өзін алға қарай ұмтылады. Төзімді болсын, бір-біріне сенсін. Тек махаббатпен өмір сүрсін деп. Барлығына күліп, жеңіп, күліп қарсы алып шығарып салу керек.